Ой, ассалаумағалейкум, достар! Сендермен Керкизет. Бүгін біз Керкизет. Керім, бүгін жалқаулықты түсіретін боламыз. Видеоны басылмай тұрып, лайктарыңызды басып алыңдар, комментарияға тіркелеміз. Сосын кім тіркелмейді, сол тіркел. Ей, не отырсың? Бас, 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 бас. Е, басты, болды. Е, сілтемесі төменде. Ал ендеше кеттік. Бастайтын боламыз. Чик. Достар, мен онымен түсірем. Былай Керім бәрі көрінеді. Жазу жазбаймыз, сабақты орындамаймыз. Жалқаулықпыз біз екеуміз. Жүрсе әрі қарай. Достар, ендеше кеттік. Жалқаулықты жалғастыратын боламыз. Сабақты орындамаймыз, мамамызға көмектеспейміз. Мен ше? Достар, Кеттік, ана жерге қояйық. Кеттік, жалқаулық түсіреміз. Сабақ орындамаймыз, телевизор көрмейміз. Жазу жазбаймыз. Ағылшын дәптер жазбаймыз. Керім, әке, мен саған Жалқаулық. қойып берейін. Зачем вообще пока расставались сюда? Ты понимаешь, что это выставка? Билейміз, билейміз, ал кеттік, ал кеттік, ал, ба, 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 ал. На телефоне. Ал, достар, ендеше біз Свой телефон и смотри. не түсіреміз? Не умничай. Я не умничаю. Біз жаңа бақтар түсіретін болған. Придешь домой, напишешь сочинение. Қараңыздар, достар, қазір мен түсіріп тұршы. Есть хочу. Қазір, қазір. Ал, достар, лайктарыңызды басып алыңдар. Қазір мен біреуді күте тұрамын. Жоқ, Керім, наоборот, оны теріс аударсаң ғана түсіре аламын сені. Бар ғой ондай теріс аударатын. Ал, достар, қазір кішкене түсіріп алайық деп. Ал ендеше біз кеттік. Әрі қарай жол жалғастырайық. Жынды бак. Бір хвет. Жынды бак жасайтын бол. Жынды бакты жалғастыратын боламыз. Жынды бак. Хлеб астына тығылып алғансың ғой. Ема. Хлеб астына, достар, кір, сол үшін ол толық кірмейді. Ал, достар, видеомызды аяқтайық. Өйткені біз теріс аударуды ұмытып кетіппіз. Ал ендеше видеоны бастайтын. Ой, бастайтын деппін ғой. Аяқтайтын боламыз, өкінішке орай. Бір енді қысқа болды видеодан Гүлбан. Өте қысқа болды. Біз сосын көбірек түсіретін боламыз. Өте көп. Ал ендеше сау саламат болыңыздар. Пока пока.